Инновациялық технологиялар паркі автономды кластерлік қоры мен америкалық компаниялар арасында бірқатар маңызды құжаттарға қол қойылды. Меморандумға сәйкес еліміздің өнеркәсіп саласын цифрландыру жөндігі қор құрылатын болады. Оның қызметі озық технологияларға инвестиция тартуға және портфельдік компанияларды Астана халықаралық қаржы орталығына шығару арқылы түсетін жинақтар ағымына бағытталмақ. Қазақстандық америкалық қордағы қаржы мөлшері 100 миллион долларға тең болады. Кейін бұл көрсеткіш 500 миллионға дейін ұлғайтылады. Ондағы республикалық бюджеттің үлесі 20%-дан аспауы тиіс. Сондай-ақ қаржылық технологиялар жөндігі құзырет орталығының құру туралы меморандум бекітілді. Тараптар блокчейнді қолдану арқылы қосымша құн салығын әкімшілендіруге арналған жаңа тәсілдердің әдістемесін әзірлеу, түсіндіру және оқыту бағытында бірлесіп жұмыс істеуге мүдделі. Біздің бастамаларымыз президент жолдауында көрсетілген мақсат міндеттерге және цифрлық Қазақстан бағдарламасына сәйкес келеді. Оларды жүзеге асыру отандық кәсіпорындарды жаңғырту мен инновациялық жобаларды әзірлеушілердің жағдайын жақсартуға мүмкіндік береді. Бұл жұмыстар еліміздің венчурлық қаржыландыру саласын дамытуға да жол ашады деп мәлімдеді. Инновациялық технологиялар паркі автономды кластерлық қорының бас директоры Санжар Кетебеков. Еліміз дүниежүзілік экономикалық форумның инклюзивтік даму индексі 2018 тізімінде 15-ші орынға көтерілді. Түркия, Ресей, Қытай сынды мемлекеттер артта қалды. Өткен жылы еліміз 17-ші орында болатын. Сондай-ақ зерттеу нәтижелеріне сәйкес Украина 49-ші, Қырғызстан 51-ші, Тәжікстан 54-ші орынға тұрақтады. Тізімді Литва, Венгрия және Әзербайжан бастап тұр. Айта кету керек, индекс экономикалық даму деңгейі тиімді бағаланатын 3 топқа бөлінген. 12 индикатор бойынша түзіледі. Әсіресе өсім, даму, жалпы ішкі өнім көрсеткіші, жұмыспен қамту, еңбек өнімділігі және өмір сүру ұзақтығы сынды басым бағыттар сараланады. Сонымен қатар инклюзивтілік пен тұрақтылыққа ерекше көңіл бөлінеді. Сарапшылардың айтуынша аталған индекс экономикалық дамудың тұтас көрінісін айғақтайды. Былтыр еліміздің негізгі капиталына құйылған инвестиция 8 триллион 700 миллиард теңгеге теңесті. Бұл 2016 жылмен салыстырғанда 5,5%-ға артық көрсеткіш. Ғимараттардың құрылысы және күрделі жөндеу жұмысының көлемі 4 триллион 700 миллиард теңгені құраса, қондырғыларды сатып алуға 2 триллион 700 миллиард теңге жұмсалған. Өзге де шығындар мөлшері 1 триллион 200 миллиард теңгеге пара-пар болды. Негізгі капиталдағы инвестицияның артуы 2016 жылға қарағанда еліміздің барлық аймағында байқалды. Бұл ретте қомақты қаржының басым бөлігі, яғни 2 триллион 400 миллиард теңге атыраулық кәсіпорындарға бағытталса, Астанадағы бұл көрсеткіш 944 миллиард 600 миллион теңгеге, ал Алматыдағы 639 миллиард 900 миллион теңгеге теңесті. Қазақстанның Даму банкі отын энергетикалық компания үшін қуаттылығы 50 мегаваттық жел электр станциясының алғашқы іске қосу кешені құрылысын қаржыландыруды бастады. Нысан Астанадан 40 шақырым жерде орналасады. Кешен іске қосылған соң станцияның жалпы қуаттылығы 100 мегаваттқа жуықтайды. Жоба құны 46 миллиард теңге. 30,5 миллиард теңгеге тең қарызы мөлшері 10 жылға беріледі. Ал несие алушының жеке қаражаты 12 миллиард теңгені құрайды. Станцияның бірінші кезектегі құрылысы келер жылдың ортасында аяқталады. Жел паркінің іске қосылуы парниктік газдардың жыл сайынғы ауаға таралу мөлшерін 230 мың тоннаға дейін азайтуға мүмкіндік береді. Несие нарығының ең көп мөлшері әдеттегідей кепілдіксіз экспресс қарыздарға тиесілі. Өткен жылы осындай тәсілмен 1 триллион 400 миллиард теңге таратылды. Алғашқы несие бюросының мәліметтеріне сүйенсек, бұл 2016 жылмен салыстырғанда 400 миллион теңгеге көп көрсеткіш. Сарапшылардың айтуынша, кепілдіксіз несие жалпы портфельдің 49%-на тең. Ең жоғары көрсеткіш кредиттік карталар нарығына тиесілі. Былтыр қарыз алудың бұл әдісі арқылы 80 миллиард теңге берілген. Өсім қарқыны жағынан екінші орында ипотека нарығы. Жалпы көрсеткіштің 25%-ы тұрғын үйді несиелендіруге жұмсалған. Сарапшылар атап өткендей, кепілді тұтынушылық және автокредиттеу бағытының белсенділігі төмен. Бұл қарыз түрлерінің жалпы сомасы 321 миллиард теңгені құрап отыр. Мәселен, автонесиелендірудің нарықтағы үлесі 6%, ал тұтынушылық кепілді несиенің үлесі 18%-ға тең. Белсенділік әсіресе екінші деңгейлі банктер тарапынан жоғары. Қаржы ұйымдары несие беру көрсеткішін 40%-ға дейін арттырған.